Hazır tuyak serpip kalatın kezbe deysin. 30 yıl boldı. Öndürüstü küşeytu gerek, öngde önerkasibin damıtu kajet dep jürmiz, biraq sodan netije boldı ma? Şekizatı şetke şarumen şektele bersek, aldağı 10 yılda opıq jerimizdi mamandar osı bastan aytat. Кен өндіруден кен демес елдің кен игеруге келгенде кежегесі неге кейін тартатынын түсінбей қойдық. Бұған тоқтау салатын кез әлде қашан жеткен. Мемлекет басшысы жолдауда мұны анық айтты. Үкіметке кемінде 15 ірі жоба әзірлеуді тапсырды. Алдағы 3 жылда соның барлығын жүзеге асыруды міндеттеп тастады. Бұлай қадап айтпаса, қайыс креслоға жайғасып алғандардың қалғып мүлгіп отыра беретін түрі бар. Президент төңірекке көз тастады деді. Сапалы азық-түлік өнімдері тапшы елдерді оп-оңай табасың. Өзіміз өнім дайындап, соларға сатсақ, аста-төк пайданың астында қалатын едік. Әлі де кеш емес, ауыл шаруашылығы саласының тамырына қан жүгірту қажет. Нарыққа сырттан компания кіргізу мәселесі де сөз болды, бірақ ұлттық мүдде әркез биік тұратынын ескертті. Сосын банктерге қатысты біраз мәселеге тоқталған егжей-тегжейін Бекболат Сатуов айтады. Технологиялық бәсекелестік жер ресурстары үшін талас, климаттың өзгеруі мен демографиялық тұрақсыздық. Бір сөзбен айтқанда, бұл адамзат тарихында бұрын-соңды болмаған сын-қатерлер мен түбегейлі өзгерістер басталған білдіреді. Сондықтан президент осы жолғы кезекті жолдауында тағы экономикалық мәселелерге басымдық берді. Себебі серпіліс жасауға толық қауқарлымыз деді. Кез келген мемлекетте экономика өсу үшін алдымен қаржы, салық, бюджет және ақша несие саясатын үйлестіру маңызды. Бұл тұста инвестицияның жетіспеушілігі де экономиканы тежейді. Мәселен, өткен жылы капиталға салынған қаражат ішкі жалпы өнімге шаққанда небәрі 15% ғана болған. Бұған еліміздегі банктердің экономиканы дамытуға белсенділік танытпауы себеп. Ал мұндай ахуал үкіметті тікелей қаржыландырумен, кепілдік және субсидия берумен айналысуға мәжбүрлейді деді. Бізде банктер 22% береді де, оның 14% мемлекет жауап береді. А 8% кәсіпкерлер төлейді. Сонда жалпы бюджет банктердің ары қарайда жағдайын жақсаруына жұмыс істеп жатыр. Міне, осыны біз тоқтатуымыз керек жалпы. Банктердің жауапкершіліктері. Әбден банкта тойып алған процентті ставкалар жоғартып алған, е, халық зардап жоқ. Алып алған ақшаны алып, қайтарғанға қиын болады. Осыған көңіл бөлгені банк саласына, е, мен ойлаймын, ол болашақта осы саладан, е, бюджет саласынан, бір жағынан салық кодексін өзгерту. Әділетті салық болғанға, президент көңіл бөліп отырғанға, жеке басым мен де осы көңілге қолдап отырғанын айтып кетемін. Жарты жылда отандық банктер 1 триллион теңгеден астам табыс тапты. Кірістің артуы тиімді жұмыстың нәтижесі емес. Пайданы неғұрлым әділ қайта бөлуді қарастыру керек деді президент. Банктердің қозғалысы жатқан 2,3 триллион теңгелік активтерін экономикалық айналымға қосу үшін нақты шаралар қабылдау қажет. Бұл ретте осы активтерді иеленуге ниет танытқан бизнес өкілдерінің оны алып, экономикаға қайтаруына мүмкіндік беретін ашық цифрлы платформа құруды тапсырамын. Алайда кәсіпкерлер несиенің бәрін жұтып қоймауы қажет. Олар экономиканы әртараптандыруға тиіс. Ал ірі банктерге бәсекелестік болғаны дұрыс. Для повышения конкуренции в данной сфере следует привлечь в страну. Банк саласындағы тағы бір өзекті мәселе барлығы бірнеше банктің қолында шоғырланған. Қазір Қазақстанда 21 банк бар, бірақ корпоративті секторға несие берумен, яғни экономикалық жобаларды қаржыландырумен бірнеше ірі банк қана айналысады. Сондықтан осы саладағы бәсекені арттыру үшін елімізге шетелден сенімді 3 банкты тартқан жөн. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымова елге келуге бірнеше инвесторлар қызығушылық танытып отырғанын айтты. Олар Еуропа мен Араб елдерінен деді. Алайда төрағаның айтуынша, Еуропадан келетін банктердің несие нарығына айтарлықтай оң өзгеріс беруі екіталай деді. База негізгі фактор, тіпті жаңа банк келген күннің өзінде ол да базалық мөлшерлемеге қарап бағдар ұстайтын болады. Яғни экономикадағы ақшаның құнына қарайды. Шетелдік банктер келіп, біздегіден басқа мөлшерлемемен несие береді деп күту, ол бұлай жұмыс істемейді. Экономикадағы ақшаның құны деген бар, олар базалық мөлшерлеме құнына қарайды. Содан соң президент шағын және орта бизнестің дамуын тежеп тұрған бірқатар мәселелерді шұғыл шешуді тапсырды. Себебі орта кәсіпкерліктің басым бөлігі әбден дамыған кезде өлшектеніп кетеді. Өйткені оларға шағын бизнес деңгейінде қалған әлде қайда қолайлы. Үкімет шағын бизнесті өз ара бірігіп, ірі кәсібиелер болған таландыру үшін заңға өзгерістер енгізуі керек. Бизнестің жол картасы және қарапайым заттар экономикасы бағдарламаларын біріктірген жөн.
Оны шағын және орта кәсіпкерлікті қолдайтын кешенді бағдарламаға айналдыру керек. Сонымен бірге, сауда-саттыққа қатысты озық тәсілдердің еліміздің өнім өндірушілеріне толық қолжетімді болуын қамтамасыз ету маңызды. Сондай-ақ, ұлттық сауда жүйесімен ғана тұйықталып қалуға болмайды. Бизнеспен бірлесіп, мықты аймақтық тауар шикізат биржасын құру мәселесін пысықтау қажет. Тағы бір маңызды мәселе. Қазір монополияға қарсы органның заңсыздықтарды жою үшін шұғыл шаралар қабылдайтын мүмкіндігі жоқ. Монополияға қатысты істердің 3/2-сінде тергеу басталмай жатып, сотқа шағым түседі. Ол соттағы даудамай жылдарға созылу мүмкін. Соның кесірінен құзырлы мекеменің жұмысы тоқтап қалады. Сондықтан үкімет парламентке тиісті заңнамалық түзетулер енгізу керек. Монополияға байланысты заңға өзгеріс енгізу сыбайлас жемқорлықтың алдын алады, дейді саясаттанушы Талғат Қалиев. Монополияға қарсы күрес агенттігін оның одан сайын күшейту, оның өткенде қазір мысалы сотқа береді, біз көріп жүрміз өзіміз. Мысалы өткенде Флайер Стамба, Эйр Астана деп соларға сотқа береді, ал қайтадан бағада түспейді, ешнәрсе, ешқандай шешім түбінде ол нәтиже бермей жатыр. Монополиямен күресу деген ол коррупциямен күресудің бір жолы. Сондай-ақ президент өңдеу өнеркәсібін дамытуға да айрықша көңіл бөлуді тапсырды. Оны қолдау үшін шетелдің және еліміздің инвесторларын бастапқы 3 жылда салықтан және басқа да міндетті төлемдерден босатқан жөн деді. Өйткені бұл өңдеу индустриясына айтарлықтай серпін беруге арналған өте маңызды шара екенін айтты. Бекболат Сатуов, Нұржан Махмудов, Сараптаймыз.